Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Бауырсақ ТV. Бүгін біз қарапайым үй жағдайында дәмді хачапури әзірлейтін боламыз. Өте оңай жасалу жолымен бөлісетін боламын. Арнамызға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіз. Барлық қажетті заттарды грамдарымен толық описание бөліміне жазып қалдырамын. Ең алдымен жылы сүтке қант, тұз, ашытқыны салып алып, 10 минутқа қойып қоямыз. Үстіне өсімдік майын құйып, ұнымызды қосып, қамырын илеп аламыз. Бас кезінде осылай қасықпен араластырып илеп аламын. Біраз қоюланған уақытта қолмен илейтін боламыз. Осылайша иленген қамырыңыз жұмсақ болып шығады. Үстінен кішкене ұн еселеп отырып, ие әбден қанғанша илеп аламыз. Ие қанған қамырымыз қолға жабыспайтын болады. 1 сағатқа целлофанға салып тындырып қоямыз. Қамырымыз тынып тұрған уақытта ішіне салатын салмасын әзірлеп қоямыз. Салмасына сулугуни және адыгейский сырды араластырып, бүккіштен өткіздім. Сіз кез келген өзіңіз ұнататын ірімшік түрін алсаңыз болады. Және үстіне шым-шым тұз және кішкене сүт тамызып, барлығын араластырып қойдым. Енді тынып тұрған нанымызды 2 немесе кішірек болған қаласаңыз 3 бөлікке бөлеміз. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, арнамызға тіркелуді ұмытпаңыз. Пішінін сопақша етіп, қалыңдығын 1 сантиметрге дейін етіп, жайып аламыз. Жіңішкерек етіп алсаңыз да болады. Видеода көрсетілгендей шет-шетіне салмасын салып аламыз. Шеттерін ішіне қарай қайықша тәрізді етіп, бекітіп аламыз. Енді ортасына салмасын салып, шет-шеттеріне сарыуыздан жағып шығамыз. 160 градус пеште 25 минут көлемінде пісіріп аламыз. 25 минут өткен соң духовкадан алып, ортасына кішкене ойық жасап, сарыуыз саламыз. Духовкаға пешімізге қайтадан 3 минутқа қоямыз. Жұмыртқаның сарысы әбден пісіп кетпеу керек, өзіңіз бақылап қарайсыз. Өте дәмді әрі тойымды шықты. Сіздер де әзірлеп көріңіздер, ас болсын. Каналымыздағы басқа да видеоларды жіберіп алмас үшін қоңырауды басып қойыңыз.